Арнамызға ат басын бұрған Меломен Добының жігіттері бірден қуанышты жаңалығымен бөлісті. Олар жаңа бейнебаян түсірді. Ол Қайрат Бейсенбаевтың сөзіне жазылған Бауыржан Есебаевтың бота әніне таспаланды. Оның сюжеті жайлы топ мүшелерінің өздері айтып берсін. Енді сюжетін бас жағын ғана айтайық, ары қарай қалғанын айтса қызық болмай қалады. Енді бұл жерде өзінің былай айтқанда ата-анасының, бір мысалға бір қыздың ата-анасының жас кезіндегі махаббатын еске алу жайлы. Нәзік сезімнен сыр шертетін бейнебаянның идеясын топ продюсері Бауыржан Есебаев ойластырыпты. Ол Алматы қаласында түсірілді. Ал ауыз толтырып айтарлық бұл жалғыз жаңалық емес. Енді қазір осы жақында ғана біз «Сүйгенім бол» деген альбомды Алла қаласа соны жоспарлап алға қойдық. Дайын болып қалды. Оның ішінде бір 15-20 шақты әнде болады. Қазір енді жазылғаны бір 14-15 шақты ән бар сондай. Ал одан кейін? Одан кейін тағы да осылай топ-тобымен немесе күнделікте бір әннен шығарып отыруға тырысамыз. Тағы да бір бейнебаян Алла бұйыртса осы жақын арада бір 2 күн көлемде араға 2-3 күн салып тағы бейнебаян түсірмек ойымыз бар. Осылайша жігіттер шығармашылығына білек сыбана кірісті. Ендеше түсіріліп жатқан бейнебаяндарды да, жаңа күйтабақты да асыға күтеміз.